Сәлеметсіздер ме, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін анар жемісінің адам ағзасына пайдасы туралы айтамыз. Жеміс ағашының бойы 5-6 метрге дейін барады. 80 жылға дейін, кейде одан да көп өмір сүреді. 3-4 жастан кейін жеміс беріп, жемісін жерге түсірмей тұрып алады. Сәуір айында гүлдеп, күзде жемісін береді. Анар жемісінің ерекше қасиеттері мен пайдалы жақтарын назарларыңызға ұсынамыз. Гемоглобинді жоғарылатады. Анар жемісі қан аздығы ауруымен күресуге көмектеседі. Осы дерт кезінде анар шырынын 2 ай көлемінде күніне 30 минуттан 3 стакан ішу абзал. Қан қысымын төмендетеді. Анар дәндері қан қысымы ретінде шалдыққан науқастардың артериалдық қысымдарын түсіруге көмектеседі. Кептірілген жеміс жарғағын шайға қосып ішсе, жүйке жүйесін қалпына келтіріп, түнгі ұйқыны жақсартады. Гормон белсенділігін арттырады. Анар жемісі дәнінің құрамында май бар. Ол ағзадағы гормондық балансты қалпына келтіреді. Сол себепті жеміс дәндерін жеген пайдалы. Ауыз қуысын дәрілейді. Жеміс қабығынан жасалған су тұнбасын немесе шырынының ангина және фарингит ауруларын емдеу кезінде тамақты шаюға пайдаланылады. Инсулинді алмастырады. Анар жемісі қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға өте пайдалы. Тамақ ішпес бұрын 60 тамшы жеміс шырынын күніне 4 рет қолданса, қан құрамындағы қант деңгейін төмендетеді. Радиацияны шығарады. Анар шырыны радиоактивті изотопты заттармен жұмыс жасайтын, немесе радиациясы жоғарғы аймақта тұратын адамдарға ішкен жөн. Ағзадағы құрттардың көзін жояды. Ағзадағы құрттардың көзін жою үшін 40-50 грамм анар қабығын 400 грамм суық суға салып қайнатып арқылы ішкен қабылдау керек. Іш өтуді тоқтатады. Анар жемісі мен қабығын іш өтуге, тоқ ішектің қабынуына қарсы қолданылады. Ағзадағы қабынуды емдейді. Жеміс қабығы адам ағзасында бүйрек, бауыр, көз, құлақ, буын ауруларының қабынуларына қарсы емдік мақсатта пайдаланылады. Ол үшін 2 ас қасық анар қабығын 1 стакан ыстық суға салып, 30 минут қайнатып, дайын болған тұнбаны күніне 50 граммнан 2-3 күн ішкен дұрыс. Анар жемісі өте көп дәрумендер мен минералдарға бай. Ол ағзаның жақсы дұрыс жұмыс істеуіне ықпал етеді. Қиыр шығыс халқы адам баласы күніне 1 шиша анар шырынын ішсе, еш уақытта обыр ауруына шалдықпайды деген нанымды ұстанған. Уақыт өте келе анардың зиянды ісікке төтеп беруіне күші бар екенін ғалымдар дәлелдеген.